Қайнатам сабырмен сөйлесуге тырысты. Ербол, бәрін бірден шешуге асықпа, ашумен шешім қабылдама. Сол сәтте енем іліп алып кетті. Әрине, өмірде бәрі болады. Тек өзің туралы ойлап тұрсың. Ал Манас ше? Ол бәрін сезеді. Қазір оған не керегі? Отбасының мықты болуы. Сонда сіздер маған бөтен біреуден болған баланы тудырып өсір деп отырсыздар ма? Деп даусымды ұстай алмай кеттім. Енді не болады сонда? Біріншісі ме, екіншісі ме, айырмашылығы қанша? Баланың бәрі бірдей емес пе? Іштегі баланың жазығы жоқ. Айым шынымен өкініп отыр. Олжай ғана шатасып кетті. Кімнің басында болмайды дейсің мұндай жағдай, деп енем қайта шүйлікті. Мен әлі шешім қабылдаған жоқпын, деп сабырмен. Маған уақыт керек. Бәрін ой елегімнен өткіземін. Сол жерде әңгіме тәмам болды. Мен шығып кеттім. Сол күні көз ілмедім. Іштей қайта-қайта осы жағдайды аударып төңкеріп ойладым. Бірақ нақты шешімге келе алмадым. Ертеңгісін енем үйге өзі келіп тұр. Ербол, қалайсың? Мүмкін аборт жасатамыз. Уақыты әлі кеш емес, деді ол бірден. Еш бүкпесіз, ешқашан, деп айым енемнің сөзін шорт кесті. Бұл тірі адам, жай ғана өшіре салатын проблема емес. Мұндайды енді естігім келмейді, деп айым солай жауап берді. Егер мен баланы қалдыруды шешсем, бұл менің шешімім. Қаласаң кете бер, бірақ менен ондай нәрсе сұрама. Сол сәтте мен киімдерімді жинап кетіп қалдым. Алдымнан досымның үйінде уақытша тұруға бір бөлмені жалдадым. Манаспен ашық сөйлестім. Балам, бәрі өзгереді. Мамаң екеуміз бірге тұра алмаймыз. Бірақ мен ешқайда кетпеймін. Анаң жаныңда болады. Ал мен әр демалыс сайын сенімен боламын. Сол уәдемді ұстап келем. Әр жексенбі сайын бірге серуенге, балмұздаққа бірге шығып жүрдік. Айыммен енді маңызды ештеңе талқыламаймыз. Ол бірнеше рет жазды. Бәрін қайта бастайық, кешірші, деп. Бірақ бәрі қирап қалған кезде неден бастайсың? Мен өзім үшін шештім. Бөтен баланы өсірмеймін. Мәселе ақшада, күште емес. Мәселе ол баланың бар болуы. Өзі маған күнде опасыздықты еске салады. Сенімді таптау, қайтара алмайтын жара. Айымның өмірінің соңына дейін адал болады ма? Мен кешіре алмаймын. Бұл менің қағидам. Жақында ажырасуға ресми арыз бердім. Айым әлі де бәрі түзеледі деп үміттенетіндей, бірақ мен шешімімді өзгертпеймін. Анама айтуға тура келді. Ол мені қолдады. Мен оған күмәнданбаған да қысқа ғана бір жүрекке жететін сөз айтты. Балам, жүрегің не дейді, соны жаса. Тек өзіңді жоғалтпа, ұрыс-керіске араласпа, биік бол. Ең бастысы ұлың бар, саған мұқтаж. Қалғаны Алланың еншісінде, деп анам осылай айтты. Сен мені айыптамауың мүмкін. Әркімнің отбасына кешірімге деген көзқарасы әртүрлі. Біреулер үшін бәрін бір қателік үшін тастап кетуі тым қатыгез көрінуі мүмкін, бірақ мен үшін бұл ар намысымның мәселесі болып тұр. Сатқындық арқаңа тиген соққы сияқты. Оны кім жасады маңызды емес. Ер адам ба, әйел адам ба, бәрібір. Мен басқаша тәрбиеленгенмін. Мен үшін отбасым қасиетті, сенім негіз. Сенімнен кеткен соң бос кеңістік қалады. Оны ешқандай сөз толтыра алмайды. Көп адам айтады, еркектер де қателеседі. Сонда сен періштесің бе, деп. Иә, мен де пенде болған соң бәрі мүмкін. Бірақ мен ондай қателікке бармадым. Тіпті ойымда да болмады. Сенбесеңіздер өз еріктеріңіз, бірақ ақиқат өзгермейді. Ол үйді өзі қиратты. Сол бір әрекеті арамыздағының бәрін жойды. Мен бұзылған үйде өмір сүре алмаймын. Қолымнан келмейді. Жасай алмаймын, деп сөзін аяқтады.